иә иә кешірім сұраймын жазып жатыр ма жоқ жоқ бағана қай жерде тоқтадық франция деге тоқтадық па канадада мемлекеттік тіл француз тілі және ағылшын тілі деп тоқтадық бүгін бізде француз және ағылшын тілдерінің маңыздылығы жайлы бүгін бізде әртүрлі әңгіме болады негізі өйткені диана қазір ғана өзінің психологынан келе жатыр мен қайдан кележатрсың деймін ғой енді осы жақтан сөйтсем психологтан келе жатырмын дейді өте дұрыс өте дұрыс соны айтып кетіңізші мына алмас ондайды қолдамаймын дейді ол не үшін сен қалай бөтен адамға өзіңнің ішкі сырыңды ақтарып айта аласың мен айтып жатырмын ғой жоқ керісінше ол маған бағыт бағдар бермейді ол маған менің ішімде болып жатқан құбылыстарды түсіну үшін өз өзімді тыңдай білу үшін естей білу үшін көмектеседі ғой өйткені өзімнің бір ішімде болып жатқан құбылыстарды ажырата білу үшін ал сенің ішіңде мысалы хаос болса сен оны қалай шешесің жоқ дұрыс шығар мен оны мен дұрыс емес деп айтқан жоқпын ғой просто саған қалай сен бөтен адам ғой біреу өзіңнің сырыңды айтасың сен бір рет барып көрсеңші білмеймін мен енді ондай құдай басқа салмай ақ қойсын деп текпсихолог психологтар туралы қалай ойың енді мен де бір жылда өзім бір белгілі трансформациядан өттім де өзім мынандай ақиқатты аштым негізінде ә, адам үшін ы ә, психолог иә ол қосалқы күштер ғой бізге көмектесе алатын ал негізінде біздің барлық сұрақтарымызға жауаптар ол біздің ішімізде біз ғана егер өзімізді дұрыс тыңдай алсақ дұрыс ести алсақ ол дүниелерді ойларды ажырата білсек негізгі күш ол әр адамның өзінің ішінде ғым. мен негізі сол дүниені қыздарға азаматтарға жеткізгім келеді келисем негізінде әр әр адам ә, неге қой қой? Ә, адам негізінде бірдеңе истейм десе өзімен өзі де ақы, істей алады алат ә, жалпы ар кәсіп болсын, ә, пән болсын, болсун бирдеңе болсын, соны бастағаннан кейін барып ұзақ уақыт сен егер өзіңмен өзің қалып істеп содан кейін барып белгілі бір сұрақтар қойсаң специалисттерге ол бөлөк ал бірден сояққа бару енді кішкене уақыт жоғалтумен бірдей деп ойлаймын өйткені адамдар енді ө, мысалы качалкага жігіттер барған кезде тренерді сұрайды мысалы -үм. маған үйрет дейді тағысын тағы деген сияқты жалпы ол нәрсені адам ютубтан да қарай алады оны былай өзі қалай сезеді солай істеп көре алады нақты бүйтіп ұра бермей жайлап жайлап бүйтіп өзінің сезімдерімен бүйтіп жобалап деген сияқты ә, мына нәрсені айтқым келіп отыр бізде мысалы, қазір бизнесті үйрететіндер көп қой және соңғы үйіндегі ә, затын сатып бұрын ә, соған курстарын саты, сатып алып бизнесті үйренуге бір оқитындар бар да бірақ ол ешқашан бизнеспен бизнес айналыспаған ол бір жерде жұмыс істеп жүрген бірақ ол ө, оған күнде таргетке шығып жатыр мен сені бай қыламын екі күнде миллионер боласың дегенде мына курсымды оқысаң және олар сөйтіп кредит алып ана жылдам ақша деген жерлерден ақша алып сөйтіп сөйтіп барады да менде ондай бірнеше мысал бар да сөйтіп и ө, ол бағана айтып тұрсың ғой сен мен жеттім что мен ары қарай уже өзі өзім не смогу өзім енді маған үйрету керек деген сияқты ал біреулер бар ғой басынан барып алып бар бар, мысалға әсіресе кәсіпке yeah, көп адамдар мысалға а, мен ә, бір мысал беремін шымкенттен ә, жұмысынан шығып ә, а, не ә, кредит алып осында курс оқып оқып бір аптадай курс оқып бизнестің курсын оқып қайтатан кетіп оны ешнәрсе шығара алмай ә, кредитін төлей алмай жұмысынан айырылып қалған адамдар бар да бірақ ол адам і ешқашан бизнеспен айналыспаған бірақ ол анау өтті да ана реклама кәдімгідей сен бай болып кетесің бір екі күнде бай болып кетесің осы курстан өтсең деген және біздің қоғамда осындай мысалғаыы мысалға ә, анау мысалға, неге баратындар ә, қалай пирамидаға кіретіндер барлығы бізде тез ойлайды ғой мысалы тез байыпт байып кет тез көтеріліп кетсе тез результат болып кетсе екен деген ал мысалға кәсіпте жүрген адамдар білет мысалға менде де ондай уақыт болды бір уақытта ары қарай мен масштабированиені білмеймін определенный жерге әйтеуір бір студент кезде құрастырып жасап алдық бір дүние ғы, ғы. бірақ бюджет ары қарай өспейді потому что біз енді ары білмейміз ол нәрсені қалай өсіруге. сол кезде бастап іздеп бастадық та и ұқсады бірақ біздің қоғамдағы әсіресе мынау қазіргі мынау енді жастардың несі көп қой андай амбициясы қатты да бірақ сол амбициямен не nee, сәйкес келмей жатады амбиция мықты бірақ Бінім еңбек жолы опыт жетпей жатады бірақ амбицияң басып кетіп жатады сол себеп сол кезде ана эмоция басып кетеді да ә, эмоция басып кеткеннен кейін білесің ғой енді эмоциональный интеллект эмоция қай кезде басып кетеді ол бірден результат бермейді ол не ана кешегі бейбіт шүменов сияқты біреуді бір ұрасың баласымен тұрған yeah, yeah. жерінде деген сияқты дәл сол сияқты бізде бір отырып мысалға мынау ә, байып жатыр екен ә, осы курсты оқып бірақ ол не істеді оған дейін деген сияқты бір сұрақ қою жоқ та негізі аз сұрақ қою сұрақ қою сұрақ қою арқылы тауып алуға болады а мен так бүгін мысалға мынау соңғы сиырымды саттым бүгін курсты оқып келсем ыы ә, мен не істеймін деген сияқтышы ә, менде сүт те жоқ уже жо, сияқты шы. сүтте у е бұрын сауып отырған сиырым да жоқ деген сияқты и бізде көп жағдайда эмоциямыз басып кетеді да и сол эмоцияның кесірінен кредит аламыз қате шешімдер көп қауғанады. эмоцияның кесірінен сол қате шешімдердің тізбегі да мысалға пирамидаларға жүгінеміз эмоцияның кесірінен оның бәрі эмоция ғой құмар ойын өйткені анализ жасаған адам и құмар ойын міне эмоция тек қана қазір қазір міне болды точно шығады осы деген бәрі эмоция ғой и сол себептерден де ә, бірден ііі ә, өкінішке орай адамдардың өмірі бұзылып жатады бұзылып жатады бір бізде енді адамның өмірі бұзылды енді қайтып қайтып қайтару әрине болады ғой бірақ кейбір жағдайда біз ана кім қазір берденов руслан берденов депутат айтып жүр ғой құмар ойындардың кесірінен қаншама суицид болып жатыр бітті біреулер мүмкін айналып келіп жатқандар бар шығар ал біреулер бітті кесіп тастап жатыр жас кезінен бастап осы эмоцияға байланысты мен мына нәрсені сұрағым келіп отыр жүзде жұмыс істедім ғой менде м білмеймін жас аралығымыз кішкене көбірек болғаннан кейін ба бізде ө, бір коннект болған жоқ та екеумізде менде коннект там дулатпен әлиммен енді құрдас болғаннан кейін азаматпен болды ө, сендегі коннект ә, былай болады да бір кішкене бір преграда болатын сияқты және тек қана мемен емес көп адамдармен де бір қатты бір тығыз байланыста бір күнделікті бір іі қалай еді орысша айтқан кезде общениеда болмайтынсың деп мен өзім көретінмін ол себеп сенің сол ерте келіп бір не болыпватыр мына келдің деген түсініктемін бе әлде қалай болды жоқ негізінде мен кішкентайымнан әр компанияға еркін бүйтіп ыыы былай енді басында әр адам жаңа сыныпқа түскен кезде ұялып деген сияқты жүреді ғой сөйтіп жүретін, сосын уақыт өте келе кәдімгідей әзілдеп ыыы қуып ойнап әңгімелесіп деген сияқты бірге мен жалпы кішкентай бір біраз жасқа дейін мен кәдімгідей ыыы таңертеңнен кешке чейин бирөөмен достарымен қайда болса сонда барып ыыы ойланбай соңуна дейін деп жүретін мысалы қараңғы түскенше доп ойнаймыз доп көрінбей қалғанша деген ба сондай болады ол ол кездері мысалы ыыы мен жалпы өзім сыртта әңгімелескен кезде адамдармен сахна болсын интервью болсын, подкаст болсын достарммен бір уақыт өткізу болсын сол жерлердің бәрінде менде энергия сыртқа қарай кетеді. ал мен өзім-өзім жалғыз қалып, ә, жаңағы кино сериал қарасам, ә, студияда отырсам, мен энергия ол маған жиналады. Ә, және де көп жағдайда мен ә, мен сол энергиям жетпегендіктен Ә, мен әңгімелерден бара бара тыс қалатын болдым өйткені осы алматыға келгелі бері ә, біраз нәрсе енді жауапкершілік қой әртіс болу деген сияқты нәрселер ыыы ә, біреулер айтады сендер біздің балаларымызды тәрбиелепватсыңдар қандай күшті рахмет деген сияқты нәрселерді айтады сол нәрселердің бәрінен кішігірім жауапкершілік сезінесің де және бұрынғы ойлағаныңнан ә, мысалы осы жаққа келмей жатып ойланған нәрселерің кішкентай нәрсе болып қалады да мына жаққа келген оның бәрі үлкейеді және ол нәрсенің бәрі үлкен энергияны талап етеді да ә, ыыы орысша айтқанда вплоть до того что сен таңертең тұрасың ә, шаршап тұрасың бірден ыі ә, күн жағына жүресің шаршап жүресің ұйқың келеді тағысын тағы бірақ сен аса қатты тіпті ештеңе істемеген болуы сен hmm. енді білесің ғой мимен ойлап иәиэоия ми өте көп энергияны қарағанда эмоция бар біздің музыка шығаруымыз бәрі сол мимен ми жұмыс істеуге байланысты болғандықтан мен мысалы ыыы ә, туралы найнти басталғалы бері 91 туралы ойламаған күнім жоқ мысалы өйткені біздікі музыкада Ә, музыка болғандықтан инстаграмға кіресің тик токқа кіресің ютубқа кіресің қай жерге кірмесең де сен адамдардың жатқан контентіне қарайсың соған байланысты сен найнти анға байланысты бірдеңе қосқың келеді бірдеңе іздейсің бір ой түйесің сол нәрселердің бәрі негізінде ә, ә, күнзағына күн жағына сенде найнти анның бағыты қалай ары қарай не істейміз жолы жаңағы дизайны клипі альбомы, звучаниесы тагысы тағысы барын бәрін барын ойлоп жүрөсүң күн ғана сондықтан ыы ә, білмеймін енді бірақ мен оюмча балдарда энергия көбірек ә, менен қарағанда. Ә, өйткені мен ә, ә, әсіресе әсиресе шығатын күндері күндөрү өзүммен өзім ыы битип тынышталып немесе қатты ешіріп кетем өйткені ә, энергия немесе тасып тұрады немесе аз болады бірақ концертте өнер көрсөтүүгө жетет деген сияқты. бірақ та одан бөлөк ба, андай нәрсілер бар жануар жанубар әлемине нелер бар альфалар бар бетталар бар деген сияқты. сондай өзара бөлінеді бөлүнөт да кээ соған билбейм нәрсе сияқты өткені, сыякту өнткени сен мен кезде мен сенен бір, энергия күш сезінемін да андай бір өзіңнің ісіңде сенімділіктен ба әлде өзіңнің ыыы ә, жаңағы құқықтарыңды жақсы білгеннен ба, әлде мен жайлы айтып иә саясатқа деген көзқарас ә, са, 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 жалпы шындық айту ол ерлік қой қазіргі заманда тіпті ыыы ә, шындықты көпсі айта бермеуде мүмкін қазір көп айтады жаңа қазақстанда бұрын ескі қазақстанда жоқ ол ол кезде біз аз болдық деп ол кезде біз аз болдық ол ана шындық қой ол ана шындық одан бөлек әр адам өзі жайлы шындық айтуға Мен ойымша қазір бара бара ыыы қиындап баражатқан сияқты өткені бәрі ыыы инстаграмда болсын қай жерде болсын иллюзия шығарғанды иллюзия ыыы салғанды жақсы көреді және де сол иллюзиядан шығып кетпеу үшін ода ә, сол иллюзияны сақтап тұру үшін көп энергия кетеді ы шындықты айтпайды тағысын тағы мен мынаған тиіспей ақ қояйын анау мынау деген сияқты нәрселер бар сол Ө, сол нәрселер бар және де сол мен мана сен күшің жайлы айтыпватқан кезде сен шындықты айтып үйреніп қалған адамсың етің үйренген ыыы бір бірдеңе ұнамай қалса ерексіп кетесің жаңаы төбелесе саласың деген сияқты нәрселер енді байқадық қой біз футболдан сол, сол сияқты ал мен ондай адам емеспін Men, ә, конфликтке а, а, мен конфликтке аса қатты жақын емеспін менің шыдамым ұзақ нәрсеге жетеді және де сол нәрселерден боп ә, ол ол нәрселер бір аса бір құдіретті ақыл есі болғаннан емес ол кейде сол шындықты айтуға қорыққаннан немесе бір ә, маған біреу бірдеңе деп қалса мен қалай жауап беремін маған ол нәрсе ол нәрсеге менің батылым жете ма деген сияқты өйткені кішкентай кезінде ыыы ә, әр адам мысалы басынан өтуі мүмкін біреу таяқ жегеннен кішкентай бала әке шешесінен таяқ жегеннен біреу жасық болып қалады біреу одан сайын андай бұзық болып кетеді ыыы деген сияқты біреу мектеп кезінде бойы қатты кішкентай болғандықтан басқаларына қарсы тұра алмады өйткені ыыы ә, әрдайым немесе таяқ жеп қолады тағысын тағы деген сияқты менің бойым мектеп кезінде өте қысқа болатын тоғызыншы классқа дейін қазаш. қоса кетейін иә енді қазір кішкене нормально ғой жарайды осыған жеткен осы қоса кеткім келіп отыр тоғызыншы классқа дейін менің бойым өте қысқа болды мен кәдімгідей үйдегілер переживать етті кәдімгідей біз эндокринологқа барып бір уколдар алғанбыз чтобы өсіру үшін реально мен мысалға тоғызыншы класста бір бесінші класстың бойы сияқты болды и сол тоғызыншы класста мамалар үйдегілер түсінді мынаның че то боы өспей жатыр дге сияқты ы а бұрын болатын еді ғой ей өсіп кетеді бала кейін жиырма беске дейін өседі иә бала кейін өседі деп сөйтіп сөйтіп жүрді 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 жетінші класс болды сегізінші класс болды болдыуже тоғызыншы класс қыздармен жүру керексің ыіі әлі өспей жатыр деген сияқты и сол кезде мама әйтеуір ертіп біреулерді тауып бір эндокринолог тауып жақсы кісі сол кісі полный емдеп мхм емдеп дегенде бір определенный ә, бір ә, нелер болады гормондар болады жетіспей тұратын бойды өсіретін там түрлі гормондар сол гормон ә, менде аз екен Үху. бойды өсіретін гормон и сол кезде сол гормонды егіп мен бойымды осы қалыпқа жеткізді ә, сол кісін, ә, тұқалым, ол, Қын, е, е, да сол кісінің енді атын ұмытып қалдым сонда ол нәрсеге сендер жүгінбесеңдер өспей қала жағдай басқаша болады? еді мүмкін өспей менде негізі дәл сондай жағдай ә, мен тоғызыншы класс енді бірінші курс екінші курсқа дейін менің бойым өскен жоқ жалпы мен 91 oneға келгенге дейін ә, мен колледжде жүрген кезімде бірінші курста ма, біздің колледж сол жердің мектебімен бірге орналасқан болды және де бізге тіпті досы досым әзіл әзілдейтін әзіл сендер мектеп жақтан келдіңдер ме әлде сендер колледжде оқисыңдар ма сендер колледждер оқисыңдар ма не деген сияқты нәрселерді айтатын әзілдейтін бірақ бізге нормально ә, менің анам айтатын мен ә, анам айтады ә, мен булығып өстім дейді сен де булығып өсесің дейді сен қазір осындай уақыт не, кіш, кішкентай болып жүресің ертең тез өсіп кетесің деді мен енді барынша сенуге тырыстым ыіі ештеңе істемедім бірақ та қатты комплекс ұстадым сол бойым кішкентай өйткені ыы жаңағы дене шынықтыру сабағында сен ең соңғы тұрасың иә қыздардың қасында тұрасың андай бір класста ә, бір няшка боласың тағысын тағы деген сияқты ыыы ә, ел қатарлы жүруге нең ә, қанша жерден асып баражатса да бірақ бойың жетпей жатады деген сияқты ол онымен мен сенмен ф кәдимдей бар ол өте қатты комплекстер алып келед бснск әсіресе ә ер адамға. иә одан кейін енді білмеймін найнти -да балдар узунураак балдар болды, одан бөлек алматының климаты ма, мүмкін A жалпы балдар менен қарағанда эсейген болғандықтан оларга ойша бүйтип жетем деп па мүмкін сол, сол нәрсенің бәрі былай вкупе ыыы өсірді ау деймін менің бойымды бірақ менің әкем енді мен әкеммен қазір бойым шамалас бірдей ә, әкем енді ұзындау мүмкін анам сияқты болығы өсіп бірақ әкем сияқты тез сондай бойға жетіп алдым ба сондай бірдеңе болды әйтеуір енді найнти ан хейт деп жатырмыз ғой негізінде былай енді мен осы жерде <різдің> қоса кетейінші менің қасымда дәл қазір қазақстандағы ең көп хейт алған алатын қызбен және сол ұлдардың тобының мүшесі енді салыстырмалы түрде енді бәрібір қарасам менікі мен естіген сөздер мен алған комментарий мен хейт ол найнти уанның жанында мүлдем ойнамайтын сияқты және енді танымалдылық атақ дейміз ғой ә, мен үнемі мысалға бір үлкен кісілердің батасын алып қалсам бір жақсы сөздер танымайтын адамдардан бір жылы хат келген кезде мен оны бір алладан келген сый деп қабылдаймын да өзіме бір бақ қой енді мысалға сені мүлдем білмейтін сені мүлдем өмірінде көрмеген адамның саған шын ниетімен көңілімен бір ә, сәтті ә, жол ақ жол тілеуі бақыт тілеуі шын жүректен сенімен бірге қуана алуы негізінде ол бір шынымен де ә, белгілі адамдарға ғана берілетін yeah, yeah, yeah. бақ қой ол бәр адамдарда ондай сезім ерекше дүние жоқ ә, сол ыы ә, атақ танымалдылық сонымен қатар үлкен жауапкершілік өзіңде айттың ғой ә, кейде өз болмысыңды сақтап қалу үшін де үлкен қиындықтар әкеліп туғызады ғой мысалға сен бәрібір бір сара жолмен жүру керексің ә, сен бәрібір жақсы үлгі беру керексің деген сияқты сол жолда осындай ә, танымал болу бұл жолға ертеден кіші жастан келу осындай хейтке бірден тап болу қиын болмады ма сенің тұлғалық бір дамуыңа өсуіңе қиын болды негізінде мен әлі күнге дейін орысша айтады ғой не гештальт деп сондай нәрселерім көп жиналып қалды өйткені мен оқу керек кезде оқыған жоқпын жалпы өмірді көру керек кезде көрген жоқпын маған сол нәрсенің бәрі өмір болып көрінді әрине ыыы мен осы жаққа келген кезде бәрі басталған кезде оның бәрі кәдімгідей қарапайым өмірдің бір әнші болудың бір сәттері деп бүйтіп қабылдап жүрдім артқа қарасам енді қазір әлі күнге дейін менде арман бар мысалы лос анджелеске барып сол жердің музыкальный академиясында оқып сол жерді бітіріп сол жақтағы балдармен әңгімелесіп кетіп музыканттармен джемить етіп сол жердің кәдімгі музыканың табиғатын сезініп деген сияқты нәрселерді мен армандаймын алайда ол нәрсеге енді міне сегіз тоғыз жыл болып қалды әлі уақыт жоқ Өм... ыыы жоспар бар жоспар азырге ә... енді үміт бар кичигирим Сондықтан жоспарды әлі устап ә, Бірақ енді енді үч төрт жыл оқу деген енди менің жағдайымда мүмкін емес эместе нәрсе шығар алайда бір жарты жыл болсын, шай ай немесе бір бір жылда енді өзіме ондай сыйлық жасай аламын деген үміттем. ыыы ә дегенде мен мана айтып кеткендей аса нені нені сезген жоқпын. бірақ та халықты ә, жастарды тәрбиелеу ә, сендер біздің ә, балаларымыздың миларын улапватсыңдар деген нәрселер енді кәдімгідей ойландыратын өйткені ә... үлкен айып қой ұлдың, yeah. Yeah. So хейт мысалға тайдырып жібермейтін бе кейде өз өзіне мысалға сендер біздің балаларды бұзып жатырсыңдар сендер қазақ жастарына жаман үлгісіңдер деген көптеген комментарийлер болды ғой сол кезде сұрақ мен шынымен де дұрыс нәрсе жасап жатырмыз ба біз әлде бұл комментарийлерде бұл хейттерде қандай да болмасын бір пайыз шындық бар ма деген сияқты міндетті түрде ол нәрсе болды өйткені басында енді басында отрицаниемен қабылдайсың басында қабылдамайсың ойлайсың жоқ сенде дұрыс емес айтып айтыпжатсыңдар біз ондай емеспіз тағысын тағы деп ойлайсың уақыт өтеді өте, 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 қаншама жыл өтті сол жылдың сол жылдардың ішінде ойланып үлгересің ол нәрсенің бәрін ә, және де ә, менің соған байланысты да найнти уанның өзінің жолы салына бастады адамдардың айтқан пікірлеріне байланысты әр баланың басына топтағы әр баланың басына ол нәрсе наршы айтылып отты басында қаншама рет ол нәрсеге байланысты жауаптар іздеді деген сияқты соған байланысты біз өзіміздің жолымызды іздеп іздеп ыыы ә, таба бастадық бірақ мен айта алмаймын нақты найнти уан осындай бір жолмен жүр деп алайда біз әрқашанда адамдарға жамандық тілемей жамандық жасамай тек қана жаңағы біз мысалы психология деп отырмық қой ән бізде ән ә, кішігірім соның айналасы өйткені біздің әндердің мәтіндерін оқитын болсаңыз егер де шынымен де түсінетін болсаңыз тырысып ол жерде негізі көзді ашатындай біраз нәрселер жатыр тіпті жаңа альбомның ішінде де ыыы ол нәрсені шынымен де адам түсінсе ө, менің өзім сабақ алып ватамн әлі күнге дейін өйткені ол көбісі менің жазатын мәтіндерім емес оны жазатын зак зак жазғандықтан осы альбомда енді солай болып қалды оның алдыңғы альбомдарында мен ә, тексті текстті үзбей бірден жаттап алатынмын шықпай жатып әндер ыыы ә, қазіргі неде кішкене қарқында үлгермей қалдым алайда осы альбом шыққаннан кейін мен қайтадан тыңдай бастадым қайтадан тыңдаған кезде мүлдем басқа сезімдер болды біз шығармай тұрып әндердің қатты түбіне кіріп кеткені соншалық сен ажырата алмай қаласың көп нәрсені әннің ішінде ал шық болды бітті сен бұған тиісе алмайсың деген кезде ә, басқаша қабылданады екен да мен сол асықпай, өзім кәдімгі нағыз иглс құсап, ә, немді ә, ютубумды колонкалардан қос қойып, ә, жаңағы нелерден біздің комбек ыыы ә, бейнежазбалардан бастап қарап, ы ә, әндердің мәтінін оқып а ә, ә, деп түсініп отытым өзім үшін ыыы ә, сондықтан ә, Сұрақ қандай болып. еді сүйтип иә соған біздің жолымыз жолубуз кішкене бейтіп, тазаланды кейбір мүмкін егер де ондай әңгімелер айтылмаса болуп қалар мәселелерден біз алшақ жүрдік мысалы демек былай ғой менің түсінгенім бойынша егер сол хейт сондай бір жауапкершілік бір артылмаса енді топтар көп әншілер көп қой. Ә, сендердің альбомдарың да басқаша болар ма Иә иәмімәтдер де альбомда Бүткіл айтқан сөздеріміз жалпы өмірге деген көзқарасымыз да оның бәрі менің ойымша бұндай ыыы картина құралмас егерде біз тек қана кішкентайымыздан халық еркелеткен әртістер болсақ егерде ондай бір хейтті көріп адамдардың басқа да ойлары болады деген нәрсені көрмеген болсақ тіпті сені жек көретін адамдардың сөздеріне үңіліп оның ішінен бір шындықты шығара алатындай жағдайға жетпесең онда ө, ондай бір тұңғиықтыққа мүмкін терең онда былай айтуға болатын шығар мүмкін осыншама хейттен өту үйті... орысша айтсақ это Үті... стоило того чтобы yeah, yeah. қазіргі жетістікке қазіргі шынайы елдің ықыласына мойындауына жету үшін иә иә ең бастысы сол өмірге деген көзқарасқа соның бәріне жақсы не болды ыыы ә, есеюге ыыы ә, жауапкершілікті ала, ала білуге сол нәрсенің бәріне ә, үлкен бір несін тигізіп, біз сондықтан айтамыз біз хейтерлерімізді жақсы көреміз оларға қаншама ән арнадық ә, мысалға он ә. алты жас деп айтып отырсың ғой иә он алты енді ерте сахнаға шыққан мысалы мейрамбекті білеміз иә бала күннен мейрамбек Беспаевті ағамызды иә мейрамбек деп құрдасым айтқандай айтты ғой сосын қайрат нұртас бар иә мысалы он алты жасына легендаа ғой легенда не ана арман деген ән мә енді ана судың жағасын тұрып алып бар ғой клип әлі есте иә сразу ностальгия иә нали сенде де мысалы он алты жасында бірден Yeah. сахнаға шықтың және енді сахнада 16 жасында жүрген адамдар көп қой бірақ бірден сондай үлкен сахнага хейтке шықтың иә ііі ә, мен күшті адамдардың қасына қойдым ғой деймін иә примерно күшті адамдардың қасына қойдым ғой деймін үлкен жақсы жақсы біздің қазақстанда легенда болған кісілер ғой ол кісілер енді олім, no, no, өлім, неге, өлім, легенда, ол, мен неге мен, мен, не айтқым келіп отыр mm. неге алып келгім келіп отыр 16 жастан бастап мысалға ііі қайрат нұртас жиырма жыл әлі планка деген сол күйі одан асып кетпесе мейрамбек Беспаев айтпай ақ қойса болады енді мүлдем иә ана ә, бір досымның бір санатын айтатыны бар еді бірақ ол ұятсыз мен есіме түсіиәсме түтім жоқ айта салсаңшы айта салсаңы жоқ күшті мысал да ол негізі андай қоғамдық пікір ғой ол мен айт мен айтсам ұят мен қыз баласы боын айсам айта берші жоқ жоқ сен айтпа қалай еді мен қазір келтіре алмай қаламы ойдеп қорқып атырмын мен былай бір айналасында төңірегінен жеткізе салайын ыыы ә, мейрамбектің ә, жеткен жері ағамыздың ә, сондай бір потолок пробил дейміз ғой ол не істесе де қоғам оны кешіріммен түсінікпен қабылдайтын деңгейге жетті деген с иә ол не істесе де мейрамбек бесбаев бірақ оны ол өте бір пошлы айтты да сол и сол ғой ол кісі одан жыйырма жылдан өте ұзақ эки мыңинчы басталды ғой деймн иә о к ң ол негізі енді мұзарт екі мыңнан басталды ғой одан ол оған дейін жарды ғой иә одан бозторғаймен н жоқ соны айтып жатырмын да мысалға әлі ө, қанша уақыт бар енді құдай қанша ғұмыр беретінін білмейміз ғой бірақ сондай деңгейді ұстап тұруға мысалы сен де ерте бастадың сол деңгей басталып алу негізі ыыы шығып алу оңай ғой түсіп кету ой шығып алу қиын ғой түсіп кетуден қарағанда риск түсіп бір ғана ә, мысалға ә, дұрыс емес іспен бірден бүкіл жинаған абыройыңды шаша салуға болады деген сияқты сол сондықтан саған алдағы өміріңде ә, сол бір жеткен ә, дәрежені осы құрметті сол күйінде ұстап тұруды ыыы ә, бұйырсын деп айтқым келіп атқаны ғой рахмет <реке> рахмет айтқан негізінде өте <реке> маңызды нәрсе <реке> сол жалпы <реке> мүмкін ыыы білмеймін енді әр адамның ниетіне байланысты ыыы қазір жаман болайын деп жаман болған адамдар ыы жоқ қой деп айтайын десем ондай емес уже бірақ та негізі көп адам жақсы адам болғысы келеді, сондықтан мен әр жыл сайын жарты жыл сайын жақсы жаққа қарай пландап отырам өзімнің алдағы өмірімді өмірге деген көзқарасымды жалпы дамып отыруға деген сияқты ол нәрседе енді жаңағы біз басында айтқан психология көп көмектеседі психологияның көмектесетін жері өз өзіңді алдамауда көмектеседі яғни сен өзіңнің бір ә, эмоция дедік одан бөлек бір басқа өм, жалпы мидың өзінің бір алдайтын нелері бар айлалары бар сол, сол нәрселерге түсіп қалмауға деген сияқты сол бір кішігірім бір база болса оның өзі бір ә, бір көзді ашып алып ыыы ә, басқа сырттан жатқан информацияны ә, бір сүзгіден өткізіп сөйтіп өміріңе бір жақсы нәрселерді ғана алып деген сияқты сол нәрселерге көмектеседі енді қазір әр адамға байланысты құлау өнер жағынан планканы ұстау енді оңай емес нәрсе ә, яғни бірақ егер де ұстаймын десең Ө, негізінде егер де өнерге тек қана өнер ретінде қарап ыыы ол нәрсе жаңағы хит болу керек міндетті түрде жару керек бенгер болу керек тағы бірдеңе деп істейтін болсақ о, ондай ондай неден өттік біз ыіы ондай өзімізге деген ыы нұсқаулар беріп көрдік және ол нәрсені істеп көрдік ондай кезде өнер асағатты қатты жүрмейді екен Ө, өнер жүреді сен өмір сүріп жүрген кезде сен өзіңді қыспаққа салып мен міндетті түрде хит жазу керекпін деген сияқты нәрседе емес сен өмір сүріп эмоция жинап ә, сәттер жинап сол сәттерге байланысты өмірдің бір сынақтарынан өтіп сол кезде ғана бір өнерге деген ішіңде бірдеңе жиналады біз шабыт дейміз ғой енді сондай нәрсе содан кейін барып шығатын шығар ал былай енді бір атақ үшін планк үшін ә, ақша үшін деген сияқты нәрселерде өнер -er кішкене қырсығатыны бар мхм сендер мемлекеттік марапатты ешқандай алған емессіңдер иә мәдениет саласының үздігі деген орден қазір орден көп ойбі оңай болып кеткен нәрсе сияқты ондай нәрсе алмаған сияқтымыз жалпы жоқ енді ана премиялар алдыңдар ғой иә мемлекет тарапынан мәдениет саласының үздігі анау сыйлығы деген бір сыйлықтар бар ғой жастарға құрмет жастарға бір нәрсе ондай көрмеген сияқтымыз мүмкін мына ә... ол жаққа бірақ өзің өтініш бересің ба сондай бір нәрсесі бар ма жоқ негізінде басқа түрлері бар сияқты өздері таңдап үздікте ә, мен не үшін оны ә, айтып жатырмын енді қазақ тілінің иә тілге байланысты ен сендер тек қана қазақ тілінде мемлекеттік тілде контент шығарып жүрген адамдарсыңдар ғой және ол ә, контентті дәл ыіі ә, нағыз қажет адамдарға балаларға үйрету үйреттіңдер да казақ тілін трендке иә қазақ тілін трендке айналдыруға он мен енді көзбе көз көргөмн оралда ең бірінші турнеге бардық ко 2017 миң он жетинчи жылы оралда мен концертке ә, концертте біз ана неде турабыз го сыртында турабыз и билет тексереми ал кезде билет тексерем сол кезде бір төрт жігіт келді может казыр эсиңе түсетін шығар татар жигиттер чачтарын бояп алган сары койу мөтп кетті аналар бір кезде үлкен жігіттер енді үлкен жігіттер сосын бір кезде ыіі олар кірді кірді сосын бір кезде ма қызық болды маған сосын тұрдым да енді әдемі кәдімгідей ухоженный жігіттер бізбен бізден үлкен ол кезде мен ол кезде қаншадамын мен ө жиырма бир жиырма экидемін бізден о кезде қазір примерно осындай жаста сөйтіп едім сөйлесіп жатырмын солармен қайдан келдіңіздер не істеп жүрсүздөр енді ана местный оралдың балалары ондай болып жүрмейді да енді ана білемін ғой оралдың балалары достарым көп оралдан іі сөйтіп сұрап едім татарстаннан келдік концертке дейді мм найety oан концертіне ма дедім иә наnety onн концертіне татарстаннан келді төрт жігіт орысша сөйлейтін жігіттер екен енді россия ғой татарстан қойшы иә әлі мүмкін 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 тәуелсіздік алып кететін шығар анау кім қалай айтам пригожин басып кірген кезде кремльге татарстан тәуелсіздік алып кететін иә ладно сол орысша айтып жатыр ыыы осылай нанти анды қараймыз жанкүйер иә жанкүйерміз біздің татар тілі қазақ тіліне ұқсас бізге ә, қызық болды сол үшін біз көлікпен келдік оралға татарстаннан билетімізді алып келдік бізге осы қызық өйткені біз мысалға түркі тіл ол былай айтады да ол ішінде бір жігіт айтады да түркі тілінде ә, көбі контенттер көп мысалға өнер туындылары әндер билер оның барлығы көбінесе дәстүрлі ә, неге неде жүреді иә форматта жүреді yeah, yeah. дәстүрлі форматта жүреді ал сен фольклор иә фольклор ал сен сол ы ә, түркі тіліндегі контентті жаңашылдық форматқа ауыстырып және оны трендке айналдыру жастар біз үшін кәдімгідей yeah. жаңалық болды дейді да yeah. ол біз үшін кәдімгідей қа жаңалық болды дейді мен еше бірге суретке түсіп алғанмын н суретін кейін сендерг немесе мына жерге монтажмен қойып қоямыз иә yeah, мүмкін мына жерге монтажбен қойып қоямыз сол и ол сөйтіп айтады содан кейін біз кәдімгідей ііі ә, бізді татарстанда тыңдайтын адамдар бар дейді найнти андай сол үшін біз арнайы келдік дейді и мен сол кезде айтамын да кажется сол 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 кездесуден, сол сөйлескеннен мен бір пост жаздым сол кезде сол суретті салып 2017 миң керек архивтан и аналар айтамын да мә деймін ғой короче қалай адамдар ол біріншіден мен туризм ретінде қарадым ол туризм ретінде ә, татарстаннан қазақстанға келді ол гостиницаға ақша төледі копилкаға ақша түсті қазақстанның ол бір жерден үш рет тамақ ішті завтрак обед ужин екі күн жатса значит тағы да үш кафеге ақша тастап кетті ол жоқ дегенде үш төрт жерден су сатып алды и билет алды билет машинамен келдік деді Joke, а, консерте A, консерте билет алды иә тағы yeah, кәдімгі копилкаға ақша түсірді да ә, қазақстан бюджетіне ақша түсірді сөйтіп сөйтіп ол бір иә екінші ә, не жағынан экономикалық тұрғы жа тұрғынан қараған кезде ол ә, осындай бір дүние болды пайда болды бізге екінші жағынан ә, түркі тілінде ә, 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 за границе бізді мысалы сол кезде тыңдайтын біз бұрыннан білетінбіз енді оны тыңдайтын бірақ үлкен жастағы жігіттер олар оны тек қана бір ә, ә, мысалға кішкентай жас кезінде балалар тыңдайтын уақытша бір кезең ретінде қарап тұрған жоқ та олардың миында бір балалар бар ғой бізге мысалға продукт ретінде көрсетіп біз соны тыңдап жүрміз деген сияқты аналар соны өздері қарап кәдімгі қызығып келіп ізденіп уже осознанный келіп отырқан адамдар ол екінші жағы бар и сөйтіп қарайсың да хоп дейсің да мынау құбылыс деген топ немесе жігіттер, который мен бірге істеген бір бір компанияда арласқан жігіттер ретінде таныйтын адамдар емес, мен оны сол кезде түсінім, бұл құбылыс. Құбылыс ол группа емес. өйткені группа бізде көп болды, тойға шығатын группалар болды иә сосын анау туған жер махабат жайлы ән айтып кететін керемет туған жер кең дала ә, мен қазақ болып да, не нрем қазақ өкінішпен өтер еді өтер сондай бір өлең бар ғой бізде қазақ болып туман сондай ә. бір жа... ең жек әнің ең жақсы көретін тырнашаның ішіндегі әнімопулис популизмге толы ән сондай дүние емес мүлдем интеллектті қажет ететін контентті пайдаланып соны келгенде, мен сол кезде түсіндім бұл құбылыс екен. явление явление иә бұл бұл тек топ емес сол үшін сұрап отырмын ғой бағанаы бір орден бір нәрсе алдыңдар ма деп осыған алып кел иә соған алып келіватқан иә үшін жоқ ондай менің аса қатты былай есімде қалған жоқ бірақ сендер білетін примерлер өте көп қой мысалға дәл осындай жағдай сияқты примерлер мысалдар мысалға бір шетелдің азаматтары әндеріңді орындағаны иә иә ондай ондай бар иәы негізінде енді балаларға мен менин анада бір кисимен кішкентай баласы жайлы көп сөйлесіп қалдық сол кезде қазақша сапалы кішкентай балдарға арналған контент жоқ дейді мен өзім үйіме барып қарап көрдім ютубты ыыы қараймын ол жерде тек былай былай енді шамалап бүйтіп қатты жаны ашыған қолынан барынша не келеді на берген бюджетіне істеген сондай балдар ғана істеп қойған ол енді сапа деген ол жерден талап ете алмайсың анимация өте қымбат тұрады ғой иә анимация қымбат тұрады одан бөлек енді ол нәрсенің жаңағы сценарийін басқа нәрселерін жазатын адамдар негізі психологиядан хабар болу керек балалармен қалай иә тағысын ә, тағы деген сияқты не нәрсеге қарай айтып ватыр едік біз примерлер примерлер ә? Ә, ә. Ә, сүйтүп ә, оның айтқаны хотя бы әндерің бар деді. м хотя бы сендердин әндеріңді тыңдатып қазақша ыы ә, жаңағы қазақшаға шамалы тілін сындырып ә, бір бір түшүнүк деген сияқты нәрселерді айтты ә, жалпы кішкентай балдарға мен айтып жатқаным бул жерде қазақ, қазақша эчтеңе жоқ емес қазақша жастарға кішкентай балдарға әлі дейін аз бір сапалы ә, мәнді мағыналы ә, сондай бір дәмді көзге андай бир ә, бірден түсетін ештеңе жоқ болып тұр да сол ә, мен телевизионщик ретінде мүмкін диана сен де білесің мен де білемін мысалға ә, балапан каналының бюджеті өте аз да балапан каналын негізі барынша ә, қазақтардың қазақ балаларына Ә, идеологиясына әсер ететін бір дүниелер жасағысы келетін адамдар бар екенін де білемін оның ішінде ол жердегі отырған адамдардың ішінде бірақ өкінішке орай бізге қолы ұм... қысқа деші ол жаққа потом ғой короче балапан деген бір күте тұрсын күте тұрсын деген сияқты да ә, Негі бірақ негізгі ең ә, тәрбие қажет ететін ең ә, қаражатты қажет ететін қаражат қажет ететін солар өйткені солар тәрбиеленсе ана алдында мен сториме ә, кімнің галым ға, деген стендапер бар ғой иә yeah, иә yeah, yeah. соның несін салдым ғой ә, егер осындай депутаттар yeah, болмаса егер ә, кезінде ұрлаған yeah, yeah, yeah. жеген депутаттар болмаса біз cool. ә, осындай болмайтын едік деген <laughs> ше сол, сол сияқты ә, нағыз соларды үйрету керек қой біздің бізден жоғары ә, жастағы адамдар поздно олар ешқашан өзгермейді олардң өздерінің ә, ә, қабылдаған ііы ә, сана сезімдері бар қалыптасып қойған уже жиырма бестен ары қарай қата береді ғой ә, қа жайла болды ғой қатайып кете береді Үм. ал ә, соларды тәрбиелеп алсаң қалғандар меніңше ол уақытпен өздері ақ уже реттеп негізгіп мәселе осы дейсің негізгі приориеттегі сосын толғандыруға байланысты күшті ііі мәселені бастадың і ә, толғандыру мысалға мені толғандыратын нәрселерді диана жақсы біледі ііі ә, диананы толғандыратынды мен білмеймін өйткені ол маған айтпайды иә ба? ә, толғандыруға байланысты өнер адамы ң, артист иә ол ә, бәрібір өте ң, жүрекке алғыш көңілшек келеді ғой иә иә және қазақстанда әсіресе енді әлемді айтпай ақ қояйын әлемдік проблемалар өте көп украинадағы соғыс экология тағысын кете береді бірақ қазақстанда да біздің өзіміздің мәселелер бар Ү -ү сені данияр кулымшинді не толғандырады қазақстанда толғандырады деген қандай мағынада ол мысалға допустим қандай мәселе проблематды мысалға былай алып қарайықшы сен айт, сонда абайда абай облысында өрт болып жатыр иә алдында өрт болды ол өрттің шығу себептері енді белгілі ол ұм, кезіндегі бөлінген қаржылар дұрыс жаққа жетпегендіктен бізде ен, көп мәселелер көп, көп проблемалар бізде сондайдан пайда болады ғой белгілі бір кезінде дұрыс істемегендіктен кезінде ә, сол қа алу қажет ә, инструменттер қа керек жарақ жабдықтары алынбады ол ақша желініп қойды ә, деген сияқты ә, сол себептен сондай бір өте өкінішті жағдай болды қанша оңға жуық адам иә қайтыс болды деген сияқты бір ө, толған мәселелер болып жатады ғой сол мәселелер толғандырып ол мәселелер әнге музыкаға ііы ә, текстке ә, кіруі қаншалықты мүмкін мүмкін немесе ол қазірдің өзінде болып жатыр ма мүмкін біз түсінбей жүрген шығармыз мен қазір даниярдың алдында жауап бере кетейін андай тыңдарман ретінде мысалы мүлдем ешнәрсеге араласпайды дегенге мен келіспеймін неге өйткені соңғы уақыттарда мен өзіме бір екі тректі кәдімгідей о лайк деген сияқты түртіп алдым да ол біріншісі абьюз болды екіншісі жүр мәпелеп мен ойлаймын енді рэперлер деп жатырмыз ғой бағана рэперлер ол кімдер ол қоғамдағы белгілі проблеманы өз музыкасында қозғау арқылы сол қоғамның айқайын жеткізетін адамдар ғой негізінде және ә, сол алмастың сұрағын толықтыра кетсем ә, сол екі тректі де жалпы сіздердің мәтіндеріңізді ә, сол төрт ә, жігіттің атынан ә, ә, ол зорлық зомбылық болсын абьюз болсын соған деген протест ретінде қабылдауға бола ма иә yeah, әрине ол нәрселер негізінде былай ойыншық нәрселер емес ә, мысалы біздің жаңа альбомда болған тректерден ол жаңағы жүр келеп ә, тұрмыстық иә екіншісі ол дүние дүниеде ә, айтылған нәрселер ол сол табиғаттың айналасында жалпы адамның адамға деген көрсететін зұлымдығы мен махаббаты жайлы ә, бізде бұрында бәрі білет деген трек болды ә, және білу сенің сұрағыңа жауап беріп кетейін ә, менің көп байқағаным осы бір он енді мен осы алматыға келген кезден бастап деген жасы деп санасақ 15-16 он ә, алты тире жиырма алты дейінші сол жас аралығындағы ә, жаңағы балдар болсын қыздар болсын ә, оқуға келген деген сияқты алматыға келсін астанаға келсін ыыы ә, неше түрлі жаңағы адамдардың топтарына түсіп кетеді ә, достары сондай болып кетеді ә, бізде есіртке өте ә, қол жетімді. және де сол нәрселердің бәрі біздің білу деген әнде ыыы ә, шамалап айтылған ол жерде айтылған қыз туралы ә, бірінші махаббатының қалай күйіп қалғаны және де өзінің жаңағы мұңын ыыы ә, шараппен басуы туралы айтылған және де сол шарапын ішіп алып клубта билеп өзүн сөйтіп ә, жаңагы утешивать дейди ғо орусчатуу жүрген қыз туралы ыыы ә, негізінде ол шараптың орнында кез келген нәрсе болуы мүмкін. Ә, және де билмеймін енді сол нәрсе солай болып кеткен ә, жалпы барынша сол нәрселерге көз ашуға тырысып жатырмыз ә, оны қазақша контент қазақша әнді тыңдап ә, жақсы көріп сол нәрсеге мән беретін адамдар естиді ы ә, естуін естиді ә, бірақ ә, естімей қалатындар да бар және түсінбей қалатындар да бар сияқты yeah. мәтінді бір тыңдағаннан бір оқығаннан ә? жалпы қазір ондай мәселелерге бір жағынан енді жастарды қалай айтсам ба, түсінуге болады кейбіреулер ондай нәрсеге басын ауыртқысы келмейді яғни ә, кейбір өзекті мәселелер қозғалып жатса ә, мен ә, маған қатысы жоқ деп жүре беру мүмкін мысалы өйткені жалпы информация көп ол ә, нәрсе ол ә, информациялардың бәрінен ә, қорғанатын ә, миы әлі қатпаған кішкене ә, білім жетіспеушіліктен мүмкін ы ә, кбір кейбір, ады... ә, кейбір жастарда надандық болуы мүмкін тағысын тағы ол нәрселердің бәрін сүзгіден ә, өткізе алмайды жаңағы информацияның бәрі бастарына қалай бар солайынан колбаса болып тек сплошной кіріп жатады және де ол нәрсені олардың тоқтатуға да жаңағы мен айтқандай білім анау мынаулары жетпейді ы ә, сөйтіп ә, жүрет шаршап ә, таңертеңнен кешке дейін ештеңе істемесе де шаршайды ә, бірдеңе істесе де шаршайды ыыы ә, раздраженный болады ә, ананы ішеді мынаны ә, неше түрлі нәрсені жей береді деген сияқты мысалға баланың барлығы қалай біледі найнси уанда төрт ә, жігіттің ішінде басында бес қазір төрт жігіттің ең кішісі бала сондай әзілге жақын ойын ойнап күліп билеп жүретін жігіт ал менің білуімше бала өзінің үйінде үлкені иә ағайындылардың және сол бір контраст қалай үйде сен үлкенісің үйдегі сендегі жауапкершілік әсіресе қазақтарда ер азаматтың мойнында иә әке шешесе туғаннайт керексң керексің за всех в ответе деген сияқты ал мына жақта еш нәрсені ойлап басын қатырмайтын болып дегендей мына жақ каникул десе контраст сол жақ қалай қиын болмады ма барлығын баланста ұстау ыыы негізінде ыыы басында мен сөйтіп жүретінмін мен өзімнің жанұямда үлкені болдым мына жаққа келіп ә, кенже болған кішкене басқашалау екен деген сияқты бірақ та уақыт өте менің түсінгенім үйде де аса енді Әкеше шешем менімен ә, ә, кейбір мәселелерді ақылдасатын кейбір заттарда енді маған бір жауапкершілік тапсыратын одан кейін ә, жұмыс пайда болғалы бері жаңағы қаражат мәселесінен тағы да бір жауапкершіліктерді көтеруге тура келді деген сияқты сондай мәселелер болмаса ал негізінде енді әкем жағы, ыыы әкем де анам да былайынша жақсы көңіл күйге жақын адамдар жылы жүзді і енді білмеймін әкем туралы мүмкін екі ойлы болып қалатын шығарсыздар көрсеңіздер бірақ та негізінде шынымен де ол кісі кішкентайынан актер болуды қалаған адам ыы сондай бір ы отырыстарда әңгімелесіп көңіл көтеріп ә, тамада болып та жұмыс істеді ол кісі ә, сондай жағынан ә, жаңағы музыкаға жақын болдым әкемнің арқасында кішкентайымнан сондай болғандықтан енді кішкене қатты бір бір жауапкершілік кішкентайымнан сезім деп айта алмаймын ә, қатты ауыр жүк маған істеген жоқ мойныма артқан жоқ алайда ә, сонда да сезіледі енді ыыы жанұямда менің айтқаныммен шамалас бірдеңе болатын болса мына жақта керісінше бүйтіп кішкене өзімді ііі бір ыңғайлы бір олардан қалған бір орынға кішгірім бүйтіп салуға тырысып отырасың деген сияқты осы жерде мынандай ойды білгім келіп отыр бізде ә, 16 алты жас иә yeah, келген жас он алты он бес жаста келдің ғой негізі иә yeah? он 16... алты он алтыда келдім он жетіде біз дебюта шықтыңдар иә 18 он жас деген ұм, жігіттердің әсіресе өзінің нағыз достарын табатын уақыт қой проблемалар болады таяқ жетін, қызға талас иә yeah, yeah. yeah, нағыз сондай жас қой он алты он жеті жас сен сол жаста ә, оқуды тастап ә, топқа келдің ол жерде де мүмкін достарың болған шығар кезінде сол окуп жүргөн yeah, yeah. жерде кейін мына жаққа келдің бәрі ағаларың былай кезде енді uh -huh. прям аға демесең да енд жастар yeah. үлкен баары бир кичкене дисбаланс бар uh -huh. ө, ө, осы уақыт аралығында аралыгында менің негізгі тапқан өзімнің достарым тапқан сол он 18 он сегиз он жас примерно он 18 он сегиз он жас ө, сол кездерде енді негізі жігіттерген қыздарға білмеймін қыздар мен всегда айтамын ғой қыздар қалай ол дос бола алмайтын сияқты олар ертең үйленіп еп кетеді ғой деген сияқты шы иә ал ұл балаға ол важный нәрсе да кәдімгі андай бир обязательно болу керек деген нәрсе. сол уақытта ыыы бір дос уақытын өткізіп алған жоқсың ба? Жалғыз қалып қалған жоқсың ба дегендей Жолдастар, достар Достар, табу. ол кездер чынымен де ыыы сануржанды танисың ғой санжан маған көп айтатын сен кішкене далаға шықшышы деп <реклап> маған айта беретін постоянно мен көрген кезде айтатын нәрсесі сол сыртқа шығып бір кішкене тоқсан бірден басқа адамдармен араласып өзіңнің бір ортаң тауып деген сияқты нәрселерді неге істемейсің деп маған кәдімгідей енді бірақ құрдасым ғой сонда да сөйтіп ұрсатын ә, ә білмеймін ә, мүмкін бізде тығыз байланыс болғандықтан ә, яғни мен топқа келгеннен бастап бәріміз бірге тұрдық қаншама жыл 2018 2018 дерге дейін бірге тұрдық он тоғыздарға дейін бірге тұрдық ә, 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 сондықтан бір экосистема ә, өзара бір орнады яғни ол жерде андай уже кішкене без шансов болды кім осы уақытқа дейін достарын тауып үлгерді солар үлгерді ал ары қарай енді ә, жаңа адамдармен танысқан кезде тіл табысып кете аласың ба жоқ па енді белгісіз деген сияқты жалпы енді ол нәрседен қатты құр деп ойламайым. ойламаймын өйткені балдар жақсы дос бола алды болып келе жатыр сырлас та болып келе жатыр ыы ә, бауыр да болып келе жатыр жаңағы бір біріңе жаңағы арқа сүйер ә, жаңағы адам болатындай да ә, болып келе жатыр ә, тағысын тағы яғни ә, қанша дегенмен енді кейбір сәттерде сізлет, олар менен үлкен екені олардың ә, маған бәрбір ә, несі қалай еді отношениесі ә, бәрібір кейбір кездерде сезіліп тұрады алайда көбінесе енді біз құрдастар сияқты сөйлесіп үйреніп қалғанбыз сондықтан көп сәттерде достың жоқтығы ондай аса қатты байқалмайды мен тіпті кейбір кездері өзімді бір қатты жалғыз сезініп содан бүйтіп қатты мұңайып қайғырып бүйтіп жүргем соған байланысты әндер шығып сияқты сөйтіп жүргем ол нәрсе енді маған көмектесті деп ойлаймын психологиялық тұрғыдан өйткені мен ол сол нәрсең бәрін өзімде блокировать етпей, жаңағы сыртқа шығарып ы жаңағы шығарып, өзіммен өзім сол сәттерді проживать дейді ғой сондайдан өткізіп не істедім ал қазір енді араласатын балдар бар ө, біздің топтағы енді балдар бар одан бөлек жаңағы таныстар, адамдар бар деген сияқты. Қатты былай Керісінше, ә, мен дос табатын убакытта зачем маған» деп жүрдім. Енді уже адамдар жайлап ыыы ә, өтіп, ә, жанындағы ыы жаныңдагы досторың азаятын убакытка келген кезде уже менин ойымша кішкене не жоқ сияқты. мән жоқ сияқты, сондықтан... Қазіргі уақытта қазіргі уақытта өзің сөйлескің келген сен сенбейтін десе сияқтысың ғой жоқ не қандай планда ол енді сен әртіссің қазақстанға танымал ә... сен қалай біреумен достасасың иә жан сырын жоқ олай емес сен қалай мысалға сеноны блмейсің ғо үшін дос болғысы келіп жаты жатырмын қалай сен оған сен аласың иә сол негізі алмас есіңде ме осы алмас айқаптың идеясы туындаған кезде бағанағы гештальт мәселесі бізде де бұл студенттік кезден бір жабылмай қалған гештальт yeah, қой ютуб жоба одан кейін алмас маған бір уақытта хабарласады мен бір ақтаудан ба бір жерден келдім қайдасың не істеп жатырсың саған шұғыл бір ұсыныс болып тұр одан кейін біз көршіміз да бір ауданда тұрамыз сол кезде бір кофейняда кездестік кофе ішіп одан кейін осылай осылай ютуб жоба жасайын деп жатырмыз маған көмек керек қолдауың керек бірге ұйымдастырайық бірге жасайық осындай ол кезде аты да болмады ә, сол кезде ә, екеуміз отырып бір ә, мозговой штурм жасап кімді қонаққа шақыра аламыз деген кезде бала сол қонақтардың ішінде бірінші тұрған еді тізімде кәдімгідей топ сіздерге. жарған міндетті түрде баланы шақырайықшы өйткені ол уақытқа дейін енді еш жерде баланың жеке берген сұхбаты подкастқа айтқанда сөзіңізді бөлгенңз үн бөлгенім үшін кешірім сұраймын кешірмеймін алмас алмасты мен ұзақ ыы айтқанда айтканда переубеждать еттим ыыыай жагынан айқап саясат туралы ғой менде саясаттан хабар жоқ мүмкін шынымен де ойланып көресің жоқ именно сен керексің маған сен керексің деп қойған жоқ сосын рух деп. беріп қойды ма иә yeah. <laughs> сосын мен ойладым енді ә, ақыры керек екен барайын онда деп ә, расында да бір ә, мүмкін тортпен күтетін шығар деп жоқ ол кезде бізде андай ой болды да. сенің потенциалыңды көріп тұрғандай болдық та және неге оны сыртқа шығармасқа баланың да бәрібір айтары бар ғой деген сияқты және жалғасы сұрақ Данияр данияр кулумшин өзінің жеке әншілік мансабын карьерасын бастай ма алдағы уақытта негізінде жүректеріңіз кең екен рахмет соло ііі соны айтып жатсыз ғойиә иә ол солай айтыла ма деймін бе мен соло жағынан ііі ә, негізінде жоспар ііі ә, осы бір бір екі жыл сол ерболат кеткелі бері ііі ә, жалпы былай шет жағысын ойлап ыыы ә, былай жеке студияда отырып қалған кезде әндер шығып қалыпватады соларға байланысты бүйтіп ары қарай ыіы ә, ә, разгонять ете бастайсың теманы деген сияқты сөйтіп бойланы, ойланып ойланып кішігірім қазір бір ә, қанқалар қаңқалар бар баста алайда ә, соған қарамастан енді мына альбомды бітіріп жатқанымыз жаңа енді өзімізді бүйтіп кішкене өмір сүретіндей бір сезініп ы де каникул деген нәрсені біз бұрыннан былай қатты сезбедік өйткені айттым ғой мана қанш, қай жерде жүрсең де найнти -да ойлайсың соған байланысты бірдеңе ойлайсың деген сияқты қазір енді шамалы содан атқандықтан мүмкін ә, бір ә, идеялар мүмкін бір іі ә, әндер сондай нәрселерге енді уақыт пайда болыпжатса ә, мүмкін басталады балдармен бірге ойласып бір уақыттарда соланы бір не істейік деген сияқты өйткені үшеуміз сол алған жоқпыз вокалисттер ұзақ қана алды сондықтан енді мүмкін келесі жылы шықпасақты та әндер жазып баштайтын Уақыттың ә, жалпы ол нәрсені мен енді жана өзүңүз де тапшырып жүрмүм дедиңиз әр адамның сол өзінің уақыты Өзінің өзінің бір шығатын сәті болады бұйрық келгенде иә yeah, сол нәрсеге енді мен тапсырып отырмын Өйткені ә, топты ә, өзімнің назарымнан өзімнің энергиямдан ә, ә, тыс қалдырғым келмейді, келмейді. Ә, сондықтан егер де органично уақыт пайда болып ә, сәт энергия сол нәрсеге бөлініп жатса үсті жақтан онда жайлап бастауға болады деп ойлаймын және енді найтy <тас> анның ғұмыры қазір сегізінші жыл ма жалғасып келе жатқан иә yeah, yeah. сіздер енді енді бастаған уақытта ол кезде өздеріңіз і ә, ерболат ағаның қол астында болдыңыздар yeah. және ол кезде сіздер жанкүйерлерге иглздарға кәдімгідей қол жетімсіз болдыңыздар иә сыртта сіздерді бір жерде кездестіру мүмкін емес сіздермен бір жерде суретке түсу биә иә сондай өмір сүру салты оның да бір жақсы, жақсы тұстары болды ғой ал қазір кәдімгідей үлкен өзгеріс міне бір жыл бертін мүмкін иәд сауда орталықтарында кездестіруге болады сіздерді мысалы қыдырып жүрген жерлеріңізде көріп қалуға болады барып жақындап суретке түсуге болады осы екі дүниені екі нәрсені көргеннен кейін қайсы өздеріңізге жақынырақ қай кезде өздеріңізді күштірек сезінесіздер андай сториға сөйлеп шығып жүрсіңдер ғой кәдімгідей тик ток түсіріп кәдімгідей қазір тойларда билеп иә жабық ашық кез дейсіз ба негізінде менің түсінгенім өнердің адамы егер де жаңағыдай халықтың айнасы болу деген сияқты мәселелерді қозғайтын болсақ онда адамның айналасында біріншіден енді өзі де иллюзия ешқандай құрамау керек және де оның тыңдарманы да яғни ыыы ә, тіпті найнти уан туралы да мысалы жаңағы медаль депжаттық анау депватық мынау депватық ә, біз негізінде ә, қазақ тілінде біріншіден бізге жазған ұнайды сол сол себептен жазамыз екіншіден қазақ тілі ә, біздің қалаған жаңағы бит дейміз инструментал дейміз заманауи ә, неде Ә, болғанын қалаймыз сондықтан біз сондай әндер жазамыз және де ә, біз өзіміздің ә, бар нәрселерімізді жаңағы бізді адамдардың танығаны басқасын ә, сол нәрселердің бәрін жаңағы барынша арасында қолданып қалуға тырысамыз жаңағы дүние ә, blue білу ә, деген сияқты нәрселермен одан бөлек енді былай ә, әрине топтағы әр бала ә, барынша жақсы адам болуға жақсы нәрселер тірліктер істеуге тырысып жүрген балалар болғанымен алайда біз енді бәрібір әр адам ә, ешқандай адам бұл өмірде мінсіз бола алмайды сондықтан енді ол нәрсенің өзі де былай қарап тұрсаңыз үлкен бір ә, жүк және де ол жүктен ә, шықсам мені адамдар арғырай, Ә, сол қалпы жақсы көре ма тыңдай ма түсіне ма деген сияқты нәрселер адамдарды жалпы бізде ондай нақты болып жатыр деп айта алмаймын алайда кейбір әртістермен сондай жағдайлар болып қалып ә, маған ә, нақты айтатын болсам, ә, жабық жүру ол сол иллюзиямен тең яғни айналаңда сенің сен жабықсың ә, сен жұмбақсың және де адам өзі сен туралы мүмкін бір идеализировать етіп бірдеңе ойластыруы мүмкін ол енді кішкене қиындау ал егер де біз ә, ашық былай адамдармен әңгімелесіп ә, сондай кейстерге ашық тағысын тағы нәрселерге ашық адамды айтатын болсақ онда ол енді кішкене жаңағы трөмр өмір, халықпен өм, халықтың айнасы деген сияқты нәрселерге шамалы сәйкес келе иә біріншісіне қарағанда халық ыы Бізде бағана бір ойыңды түсіне, түсіне кетким келіпватыр да ә, адамдарға байланысты адамдарды өздері енді өздері шешеді ғой барлығын өмірі қандай болатынын бірақ өм, әсіресе бағана жастарға байланысты проблемалар бар ғой бағанағы ә, мефке байланысты есірткіге байланысты тағысын тағы иә ол ө, мен бәрібір іі енді мемлекет тарапынан ө, ол кезінде ө, сол жұмыстардың дұрыс жүргізілмеуі кезінде сол буынның буынға қарауға уақыт болмауы деп есептеймін да өйткені адам мысалға ауылды алып қарайық ауылдан адамдар көбі мысалы көшіп кетіп жатыр көшіп кетіп жатыр не үшін себебі жұмыс жоқ себебі дом культуры жоқ деген сияқты ше мысалға ә, ескі ә, шаң шаң быт болып жатқан жерде адамдар ән айтады деген сияқты мүлдем жағдай жасаған жоқ мал бағатын жерлер жоқ деген сияқты дәл сол сияқты ол мемлекеттің сол жаққа көңіл бөлмегенінен әрбір сала неге тозып кетеді үйді де мысалға сүртіп үйді ыыы ә, ремонтировать тұрмасаң ол шаң болып тозып кетеді ғой дәл сол сияқты әрбір жерде регулирование әрбір жерде салдарымен емес себебімен себебімен емес салдарымен күресу қажет деп есептеймін өйткені бізде мысалы қазір там бытовой насилие көбейіп кетті деп бытовой насилиеға байланысты заңдар ойлап табып жатыр тағы сондай бір салдармен себебімен күресіп жатыр да ой салдармен күресіп жатыр дұрыс қой иә салдармен иә yeah. yeah. менің, менің есебімде мысалға енді бізде көп адамдар әсіресе мемлекет тарапындағы мысалы алдында ә, да айтады да халық өзі кінәлі дегенге келтіреді ернұр ең бірінші выпускта иә халық өзі шешті қандай государство мемлекетте тұрғысы келетінін сондай ә, тұрады дегенге келтіреді енді нақты солай айтпайды бірақ соған Ҟм... сол ойға айтады Құлған, ә, Бағанаға айтқан сенің ойыңда да мен байқағаным адамдар өздерін адамдарға бүйтіп айтып беріп тұрмасаң олар кетіп қала береді деген сияқты ше бірақ біз мемлекет ретінде сен мысалы әртіс ретінде жауапкершілік алдың иә ал ә, мемлекет ретінде жауапкершілік алған органдар бар өздері осы салаға жауапты осы балаларға осы жастарға ә, там қалай комитет по делам женщин и детей деген сияқты көп қой бізде сондай комитеттер бюрократиялық и менің сұрағым ә, біз ы ә, ә, жауапкершілікті адамның өзіне беретін енді адам өзінің өміріне өзі жауапты әрине бірақ адам салық төлеп отырғаннан кейін адам осы мемлекеттің азаматы болғандықтан ә, және конституциядағы бірінші заң адам құқықтары және адам оның өмірі деген болғандықтан біз неге ііі ә, былайша айтқанда грубо айтқанда спросты ә, сол жақтан сұрамаймыз ііі ә, сенің ойың Әм... Асағатты қатты былай мен ә, нақтысын айта алмаймын алайда аса қатты үміт жоқ үміт жоқ ол жақта әзірге бірдеңе өзгерет деген сияқты өйткені біз айтыватмық қой мысалы қазір ә, кішкентай балдарды тәрбиелейтін контент ә, сапасы нашарлау деген сияқты ше яғни қазірдің өзінде ары өсетін балдардың болашағы белгісіз мхм егер егерде ол нәрсені қазір біз істеп бастамасақ оны қазір істеп бастасақ мүмкін бір кішігірім үміт пайда болар еді ал егерде біз ә, білмеймін енді менің құрдастарымның ішінен мүмкін ә, кейбір ә, адамдар табылатын шығар бірақ та енді қазақстанның маған үйреткен деп айтайын ы ә, аса қатты сыртқа біреуге сенудің жоқ. үміттенбей иә біреу саған бірдеңені алып келет деп үміттенбей я болмаса сенің отқан салықтарыңнан бір ііі ә, міндетті түр, түрде бір ыыы ә, сол салығыңнан бір бірдеңе қайтады деген үмітпен қарамай Ө, өзіңнің өміріңді шынымен де ол нәрселерсіз ақ бірдеңе қылуға бола ма болса қалай деген сияқты жағынан ойластырған дұрыс сияқты деп ойлаймын өйткені біздің ә, менің ата анамның өзін ә, қарындасым екеміз, қарындасым екеміз біз қарындасым ә, екеуміз қарындасым екеуміз шамалы құрдаспыз екеуміз сол ә, барынша үкіметтен сұрау деген сияқты жақтан емес басқа бір жолдармен бір ііі ә, шетелге барып жұмыс істеп келу я тағы бір қай жерден бір табыс көзін табуға болады деген сияқты сөйтіп ә, более гибкий дейді ғой ә, сондай көзқараспен қарап көріпватық өйткені білмеймін енді аса қатты былай қазір бір бірдеңе бола қояды ау қазір бір бірдеңе өзгере қояды ау деген сияқты менде аса қатты әзірше ол бір жақты шыққан үм... үміт болмай тұр ал ө... ол мынау жаңа қазақстан болғанның өзінде де ма иә маған Балаң кейсі өте күшті ұнады қазақстанның маған үйреткені үйрөткөнү ә өз елімнің өзімі ә, деген сай. Қазақстанның маған үйреткені деген бұл сөз, бар, дұрыс, о, о, бір, орында орында айтылған, айтылған сөз өте қымбат тұратын негізі бар дұрыс өте айтылған орында айтылған сөз анткени қазақстанның маған үйреткені деген ыыы ә, шынымен бір андай бір жүректі дірілдетіп жіберетін сөз болды да мен үшін де қазақстанның маған үйреткені ол жаңағы ана мәселе сияқты ғой мысалы ыыы ә, осы жақында шықты ғой ә, алматы әкіміне қарсы алып тастау жайлы петицияға қол қою деген сияқты бұл мәселе алдыңғы әкімнің жағдайында да оның алдыңғы әкім жағдайында да қайталана береді халық тарапынан көңіл толмау петиция дейді ол петицияны бәрібір ешкім қарастырмайды бәрібір де біз қаламаған әкімдерді бізге алып келе береді одан кейін мен де өзім парақшама жазған едім не пора ли уже забить на все это деген сияқты иә уже бәрібір халықтың тарапына ешкім көз салып құлақ асып жатқан жоқ ал халық байқұс шырылдаудан да шаршамайды дегендей деген енді ә, менің қазір енді Ө, түсінігім бойынша ол әр кезде де болған сияқты деп өзімді жұбатамын да әр заманда әр заманның өзінің бір проблемалары болды және ол ешқашан шешілген жоқ ол солай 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 анау атадан балаға деген сияқты болып қалып келе жатқан нәрселері бар бірақ менің қатты бір жүрегіме бататын нәрсе толғандыратын нәрсе ііі қаңтар оқиғаларынан кейінгі ііі ә, енді үлкен екі жүз отыздан астам жертва болды да содан кейін енді бұрын желтоқсан оқиғалары кезінде де дәл сондай шамада болды иә одан аз болғанымен енді ресми аз бірақ бейресми одан көп болуы мүмкін біз қан, қанша рет неше рет ә, жертвовать ету керекпіз өзіміздің қалаған мемлекетте өзіміздің құқықтарымыз толық сақталатын және өзімізге тиесіліні алатын мемлекетте өмір сүруіміз үшін қанша рет осындай оқиғалар болып тұру керек деген сияқты ш мысалы желтоқсан жаңаөзен кейін осы қаңтар оқиғалары кезі сол қатты жүрекке батады қашанға біз ыыы ете береміз негізі мына өте ауыр тиді мына әңгіме өйткені кеше инстаграмнан бір видеоны көріп қалдым да мә жүрегім қатты ауырып кетті көрген шығарсыздар <coughs> қаңтар оқиғасына қатысты деп бір ер азаматты кінәлі етіп айыптады да сот ә, залынан кәдімгідей видео түсірген журналистер сол кезде ана кісі ер азамат қой жылап жатыр да бұл жаңа қазақстан бұл жерде ешкімді дұрыс ә, соттамайды менің халқым барда шындық әлі шығады міндетті түрде бұған біз қол жеткіземіз деген сияқты да және өте көп адамдарды осы қаңтар оқиғасына байланысты менің жеке пікірім бойынша жазықсыз айыптап ә, болмайтын бір кінә артылып жатқан шынымен де бәрібір де халық қанша шырылдасады халық қанша айқайласады ол дауыс ол жаңғырық жетпей жатыр ол былай болды ғой иә ол видеоны көрдім мен де ол былай болды ғой меніңше енді сол оқиғадан кейін президенттің аузынан сөз шықты ғой жиырма мың террорист кіріп кетті біздің елге деген сияқты енді сол жиырма мың террористті бірнәрсе қылып толтыру керек қой списогін и сол списокті толтыру жұмыстары жүріп жатқан сияқты деп ойлаймын дә мен негізі бұл нерселердин бәріне ә, мен саясаттан аса катты хабарым жоқ адаммын негізінде алайда менің мысалы ә, үміт жоқ деген әңгімемнің себебі өткені ә, орысча айтканда прозрачность жоқ ол жерде яғни ә, кімге сенериң білмейсің біреу айтады ол жерде болып атқан нәрселердің бәрі өтірік ә, тағысын тағы дейді біреу айтады жоқ ол жерде шынымен де осылай осылай голосованиемен осылай болды деген сияқты нәрселерді айтады және де бұл нәрсенің бәрін шынымен де көз жеткізетіндей ә, ондай мүмкіндіктер жоқ өкінішке орай яғни мен нақты білмеймін кімнің ә, қандай екен біздің үкіметте кімнің не нәрсе істеп жүрген. ол нәрсені әрине мен ізденбедім ы ол нәрсеге кінәлай алмаймын бірақта тіпті ә, сайлаудың өзінде де бір кішігірім Ә, білгің келеді ә, біреуді сайлайтын болсаң ә, бәрінің ә, прозрачный болғанын кімнің қандай адам екенін соған байланысты өзіңнің опытыңа байланысты өмірлік сен бір таңдау жасайтындай деген сияқты сол ә, басқа, бірақ үне... негізінде ә, баланың айтқан ә, ойы ол қазіргі көп жастардың ұстанымы сияқты әсіресе жастардың мысалға біз ол, біз ол жасқа келмейтін сияқтымыз біз кішкене орта жасқа жақындап бара жатырмыз ғой негізі қазір ешкім мемлекетке алақан жайып ол, yeah, ол, ол жақсы бейді, ол өте жақсы ө, мен бағана бір мысал айтып едім ғой осы сол мысалмен меніңше осы подкастымызды тәмамдайық tamam, tamam. жақсы нотада өйткені кішкене не түсіп кетті көңіл көңіл күй жақында бір мастер классқа бардым мені шақырды осы ақыл айтып кетші балаларға де бардым спикер болдым иә спикер болдым сосын сосын бір күн сұрадым шақырып жатқан адамнан сұрадым кімдер болады дедім школьниктер ғой 16 алты он жеті жастағы дедім а хорошо жарайды сосын жұмыс қарбалыспен оған дайындыққа да ондай уақыт болған жоқ мен ойладым бұрын казуға кіремін жарып кете жарып кетемін бүкіл ду қол шапалақ деген сияқты шы үйреніп қалғансың ғой сондайға иә сосын енді yeah. yeah. ә, школьниктер школьниктер менен қатты не біледі дейсің деп бара атырмын ғой примерно сосын уақыты болды ертесі тұрдым жұмыстарымды реттедім одан кейін уақыты болды бардым сосын қарадым бір он беш жырма балалар отыр сосын келдім амандастым сосын бір кезде өзімнің енді ойымда жүрген жолда келе жатқан кезде шаблон жазып алғамын мынаны айтамн мынаны айтамы деп айтып жатырмы дым реакция жоқ тағы бір нәрсе айтып жатырмын дым реакция жоқ мыналар кезінде осы әңгімелерімді басқа бір мастер класстарға жасаганмы ғой сол кезде ойбай ана жерде кәдімгідейсыйынып кеткенмолоды мә депши сөйтип тыңдап иә деп сосын мә мыналарға не болды деймін сосын бір кезде сұраймын ғой сендер қаақтансыңдар өздерің кімсіңдер уже өтпейді ешнәрсе өтпейді сосын бір кезде отырмын е бұлармен отырып сөйлесейінші дедім да қайдан келдіңдер не істеп жүрсіңдер мынау не мероприятие өзі сендер кімсіңдер сосын бір кезде мен мынау шоқанда оқимын мен ана ништа оқимын деп андай частный мектептерді бір тағы бір государственный мектептерді айтты бір мектепті номерлерін айтты сол жерде оқимын дейді иә жақсы кім болғыларың келеді енді ертең уже мамандық таңдайтын уақыт болды тақырып сондай мамандық таңдау дегенге келтіру керек болды менің әңгімем сөйтіп бір жігіт тұрады қанша жастасың десем орнынан тұрып сұрадым да бір жігіт тұрады рамазан деген жігіт әлі есімде аты рамазан деген жігіт жасым 16 алтыда дейді ә, мен ә, ә, не химия ә, пән қатты тереңдетіп оқып жатырмын қазір олимпиада қа, бірнеше олимпиадаға барып келген шетелдерден қазір сол атымды зерттеп жүрмін дейді и қалай ол не үшін десем қазір қарасай 2030 жылға екі жылдары қазақстанда алматыда мына балқаш маңында атомный электр станция салынады дейді сол жерге мамандар керек болады дейді мен сол уақытта үлгеремін оқып ы оқу мамандығы алып сол жерге жұмысқа тұруға дейді емае мен ана жерге жерге түстім ғой бүйтіп фук етіп ше кәдімгі алмас маратұлы дегеннен кәдімг алмас болып қалдым ғой кәдімгдей кішкене шрифтін кішірейтесіз бе иә шрифтің кішірейтесіз ба дедім да кәдімгідей ана балаға тұрамын да уже не жоқ ешқандай уже шокпын да просто ана баланың ойлау деңгейін ол екі мың отызда ойлап оіп қалған ба ғой ол, ол, ол анау мен дизайнер боламын там бірінші деп айтып жатқан жоқ ол кәдімгі планы бар четкий планы бар мен қазір химияны оқимын олимпиадаға қатысып жүрмін картадан көріп отырмын ен иә атомды зерттеймін атомды полный зерттегеннен кейін атом бойынша ы билетімді алып қойдым десе иә сол станцияға иә и ол жақта атомы станция әлі жоқ қой бізде ендіэсалнаынын да біледі иың салынатынын біледі ол жақтарға маман қажет болатынын біледі и сол жұмыс істеймін деп отыр ғой енді креативное мышление ұрып ғой ә, мүмкін әке шешеден де бар бұл жерде Мен жалпы ойым сол манағы біз айтқан ә, ііі ешқайдан еш жерден ешкімнен ештеңе күтпей өзімен өзі сол тіршілік жасап әрекет жасап ә, бірденге бірдеңе қылам деп жүрген адамдардан ә, бір өзгерістериә yeah, ага, жалпы біздің қоғамда абайдың сөзі сияқты өзіңе сен өзіңді да алып шығар эңбегиң мен екі жақты жактап керемет тиктокта жүрөтүн отрывоктрболд бұйырса иә бағанагештальт гешталь айтып ке баған не сияқты ғол сол деген сияқту болд дой сол короче иә негизі менде жабылмай жүрген осы айқап болатын бұрн сосын подкаст болатын ютуб жоба иә иә сосын сантьяго бирнабуды көру болатын иә эки миң жыйырма экиде айқап басталып кетті жабылды біреуі сосын сантьяго бернебоге осы жақында бір екі екі апта бұрын бардым да бірақ иә сен сантьяго бернебоге бармас бұрын сен айқап ташу керек болғансың ғой содан кейін бірақ жол ашылды сөйтіп бірақ ремонт болып жатыр екен бұзып тастаған газондарың бәрін реонструкция болк солай болыжатыр иә кампутоға бардым бірақ кіре алмай кеттім ол жақта мүлдем кіргізбейді мен бармай қойдым әдейі өйткені мен барған кезде барардың алдында мен тик токтан көргенім фанаттар уже қалдықтарын алып алып атыр өздөрүнө бир эстелик деп ә, реконструкция кетті болды деген сияқты. вот не, не айтып жатырмын эки гешталь жаап бердым гесшталь гештальт аха дұрыс дұрыс сантьяго мен айхап па иә yeah. гештальт лос анджелес сону орындалууын тілеймн мен а айтқан келсін рахмет өйткені сол бүйтіп айналып соңына келіп жатырық қой иә ол Rahim шынымен жақсы екен да мысалы уже оның ұйықтаған кезде миыңа тимейді да енді анау ше деген нәрсе ше анау бір моменттер болады ғой ұйықтайтын кезде миыңды жеп бір андай моменттер бар не істеп жүрмін мен ғыздың, ғызды ересім, ғызды қашан болады бұл деген нәрсе ұйқы бермейді да и сол нәрселер бүйтіп ақырын бүйтіп птичка қойылғаннан кейін уже күштісің да кәдімгімене де мен де дәл осындай сезімдемін айқаппен өйткені енді қашан мен саған келем дедім мысалы иә мен келе алмайтынымды айттым әзірше тағысын тағы сосын осы датаны қойдық дата жақындағанымен бірақ та ыыы біртүрлі уақытта арасы созылып жатқан сияқты бірақ бір дата тұр ғой енді сонымен мен ә, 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 анау күні балу ағамен сөйтіп гештальтімд жаптым бүгін міне мына гештальтімді жаптым ыы альбоммен гештальт жаптық сөйтіп сөйтіп уже аз қалды негізінде бір кішкене басым босайтын сияқты осыдан кейін бір осы мен сол айқапты бастаған кезде бір пост жазғам. адамның ойында жүрген нәрсе қағазға түспей ол алмайды деген өйткені мен қалай ә, осы соңғы жылдары ғой бір екі жыл болды ма жазуға тырысып жүрмін да кәдімгідей сантьяго бернабе подкаст бастау керек там там бір жылда екі жел жазсаң нақтылап yeah, нақтыланаты экен yeah. да yeah. және yeah, сұраған кезде де нақтылапи yeah, и потом сызып тастауға да болады да оны детальдарын жазып қой кейбір эгерде керек болатын болсо өйткені кейде енді бірақ та кейбір адамдар өздері мәз болмай жатады ғой өйткені кейбір детальдарын ыыы айтпаған иә подмечать етпегенсін yeah блин бұлай бергенше лучше бермеген артық еді деген сияқты шы типа вот ыы сондықтан иә yeah. гештальттар жабыла берсін не дейміз so, сол yeah, иә барлық адамдардың осы бізді көріп отырған көрермендердіңиә yeah, гештальттар жабыла берсін баланың шабыты таусылмасын Ә, музасы пайда болсын музыкаға деген ә, шабыт ешқандай тоқырау кризис болмасын шығармашылықта. бұйырса бірнеше жылдардан кейін баланың жеке ә, тректері, әндері шықты жарыққа, мә не деген мәнді деп айтатындай күнге жетейік бұйырса буюрса рахмет құрметті достар, мен сіздерге қарап ешқашан качан сүйлөбөгөнмн сондуктан деп жатырмын бірінші обращение сайлоуога деп бірінші обращение құрметті достар ютубта оказывается алгоритм деген бар екен ол алгоритмді енді түсініп жатырмыз жетінші эпизодқа келген кезде иә бірақ осы уақыттың ішінде мен ойламаған ы оқырман саны жиналып қалыпты көп көп рахмет барлықтарыңызға және ыыы ә, біздің подкаст ә, көбі басқа подкасттарға ұқсамайды деп айтып жатыр көбі рахмет өзінің бір стилі бар кішкене саясат туралы да айтады өйткені бізде тек қана немесе шоу бизнес немесе ң, там бизнес деген сияқты немесе сол ә, ненің ішіндегі сары не дейтін еді новость пе еді желтая пресс иә yeah, сондай деп айтады ал осындай подкасттың пайда болғаны, қуанып жазған мынандай адамдар былайтек комментарий иә yeah, риза болып қаласың ғой қалай, қалай қуанасың бар ғой сол сол адамдарға көп көп рахмет сіздердің қолдауларыңызбен сіздердің комментарийлеріңізбен сіздердің лайктарыңызбен сіздердің бөлісулеріңізбен сіздердің бізге подписаться батырмасын басқандарыңызбен біз ары қарай дамимыз осы әлі бізге подписаться етпесеңіздер әлі бізге комментарий жазбасаңыздар әлі ешқандай выпускқа лайк қоймасаңыздар бүгінгі выпускқа міндетті түрде лайк қойыңыздар себебі бізде бүгін бала келді әсіресе иглздар Ә, сол көп көп рахмет ә, бала саған рахмет сізге рахмет иә біз жарты жыл бұрын шақыранңз ә, келісіп қойдық датасын иә жарты жыл февральда ма ә... а жоқ сен кейін жаздың ғой иә февральда мен саған шықтым одан кейін где то бір екі ай бұрын ба сондай иә иә екі ә. ә, ай бұрын ке енді рекордтық қаралым санын жинайтын шығар иә қазір бізде рекордтық қаралым жүз отыз мың ә, қаралым бір бөлімде соңғы бөлім соңғы бөлімде жүз отыз мың қаралым болды енді сол адамдардың бәрін ыыы найнтy каналына тоже шақырамын а міндетті түрде иә міндетті түрде наnтy one каналының сілтемесін мына жерге қойып қоямын мына жерге қойып қоямын иә танымасаңыздар жерге ондайлар да бар ма сол сол жерге иә сілтемесін қалдырып қоямын ыыы сол даниктің инстаграмын да қойып қоямын диананыкін де қойып қоямын мен немін жомартпын иә сол рахмет барлықтарыңызға сау болыңыздар сау ма сендер сияқты иә көріскенше сау все